Hey, достар, сіздермен бірге Әлімхан STV достар. Сіздермен бірге бүгін біздер Майнкрафтты жалғастыратын боламыз достар. Достар, арнаға лайктарыңызды басып және кім тіркелмеген болса тіркеліп кетіңіздер және қасындағы лайкты қоңыраушаны басып және лайкты басып кетіңіздер. Ал ендеше видеомызға кеттік. Ал достар, видеомызға кеттік. Достар, көрмегендер болсаңыздар, мына кузницаны келесі видеода салатын боламын. Кузницаның екінші қабатын салғанмын. Ал пока что, достар, паркурымызға көшейік. Мен бірінші қазір выживаниеға өтіп алайын. Так, ойбай, қайда кіріп кеттім? Міне. Ал міне, достар, выживание кеттік. Бүйтіп басамыз. Опа! Достар, мен ешқандай сосын спампойнт не чит қолданбайтын боламын. Өзім картамда өзім дым читсіз өтетін боламын. Ойбай, құлап кеттім. Хоп, хоп. Ой. Достар, не спампойнтты қолданатын сияқтымын. Өйткені мынаның бәрін қалай өтесің, достар, дым спампойнтсыз. Сондықтан спампойнтпен өтетін өтемін деп шештім. Спампойнт видео созылып бітеді. Так, мына жерге мінеміз. Оп, оп. Достар, надоел мынау. Қалай өтеміз? Оппа. Оппа. Міне. Так, спампойнт қойып алайық. Спавнпойнт. Міне, достар, спавнпойнт қойып алдым. Ойбай, килл, килл деген команданы жазып жіберейін. Міне. И так, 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 так. Ту, достар, тағы да килл. Видео созылып бітеді, достар. Достар, видео созылып кетуі мүмкін өйстіп отырғанда. Сол үшін паркурдың екінші бөлімін түсіретін сияқтымын. Мынау еще ұзақ не паркур. Достар, давай уақытты алмай отырып, одан да мынандай команда жаза салайық. Ability QS Ability QS My Fly 3. Міне. Надоел. О, о, достар, ё-моё. Достар. Или достар, видеоны созатын сияқтымын. Бір 15-20 минутқа сондайға. Әйтпесе мынаның бәрін өтем дегенше или екі видео шығаратын шығармын. Мүмкін, білмеймін. Майнкрафт қатып жатыр, достар, қатып. Достар, мынау деген таза қиын. Қалай өтетінімді өзім түсінбеймін. Ой, ой. О, міне, достар, өттім. Міне, өттім. Ту, достар. Міне. Өттім. Ал мынандай заборларға келдік ал. Мына забор деген, достар, қиын. Spawn point қоя салайын. Spawn point. Міне, достар. Достар, мына забор деген қиын. Жерге қарап отыру керек па? Оу, тоқсан қиын. Әзір дегенде өтіп отырмын. Достар, мынау негізі оңай паркур болуы мүмкін. Просто мен паркурды өтіп білмеймін өзім. Негізі оңай паркур болуы мүмкін. Мына мынау ең қиын болуы мүмкін. Оңай болғанда қиындары да болуы мүмкін. Оңайлары да болуы мүмкін. Достар, ең соңғы. Ё-моё. Өте алмайтын болдық қой, достар, мынаны. Ту. Так. Достар, құр отырмай, арнаға лайктарыңызды басып, және кім тіркелмеген болса, тіркеліп кетіңіздер. Және подписаться деген кнопканы сұр цветке айналдырып жіберіп, және қасындағы қоңыраушаны басып кетіңіздер. Және комментарий өздеріңіздің пікірлеріңізді жазыңыздар. Достар, мынаны өте алмай отырмын. Я. Мына шетіне тұра салып, мынаны спам пойнтты қоя салайыншы. Негізі осы секіріп, так, или жоқ. Так. Міне. О, достар, мынау деген қиын таза. Оп. Ту. Достар, или мен мына жерде дұрыс істемеген шығармын. Қазір творческиймен өтіп істеп аламын. Так, достар, мен деген творческий өтіп, қайтып выживание өтіп, мына жерге екі блокты қоюды ұмытып кеттім. Или дом басым жасамай алғанша мына өйстіп секіру керек екен, міне, өйстіп. Ё-моё, мынаны қараңыздар. Ё-моё. Уф. Опа. Оп. Хоп. Хоп. Ё-моё. Хоппа. И біз мынандай бір вагонеткаларға келдік. Так, так, так. Достар, мыналардың бәрі не бір блок тек қана. А, төрт блок арасы. Бір блоктан секіріп отыру, арасы төрт блок, ол қиын. Мысалы, мынандай вагонеткалар жағаласатын болады. Ал достар, соңына да келіп жеттік. Мына жерге батутқа секіру керек. Оппа! И мына жерде кілемдер күтіп тұр екен. Біреу фиолетовый, біреу оранжевый, біреу голубой менікі, көкшіл. Мына, достар, мына цвет Делиндікі, ал мына цвет оранжевый, ол Айша, Айшуақтікі, Айшуақтікі, Айшуақтікі. Қалай, Айшудікі, в общем, достар. Ал мынау менікі. И мына жерге бірден жазып жіберген: тіркел, лайк бас, коммент жаз, подписаться бас, қоңыраулар бас, қоңыраулар бас дейді. Достар, және арнаға тіркеліп, кім тіркелмеген болса, тіркеліп кетіңіздер және лайкты басып, тіркеліп, коммент жазып және қасында подписаться басып, оны соцсетке айналдырып жіберіп және қасындағы колокольчикті басып жіберіңіздер. Ал, достар, сонымен видеомызды аяқтаймыз. Сіздермен болған Әлімхан СТВ. Бәріңізге сау болыңыздар.